Ғибратты әңгіме мәйітке жабысқан қол. Мәдина қаласында бір әйел кісі қайтыс болыпты. Марқұмды арулап, жаназаға дайындауға кіріседі. Жуындыратын әйел кісі мәйітті жуындырып жатқанда марқұмға тіл тигізеді. Марқұмның ар намысына тиетін сөздер айтады. Осы сәтте жуындырып жатқан әйелдің қолы мәйітке жабысып, ажырамай қалады. Мұны көрген байғұс әйел шошып кетеді. Қанша әрекет етсе де қолын ала алмайды. Жаназаны шығаратын уақыт та таяп келеді. Сыртта тұрған марқұмның туыстары тыпыршып, жуындырып болсаңыз кебіндейік деп қайта-қайта сұрап жатты. Іштегі әйел қазір аз қалды деп барынша созбалақтап әлек болуда. Бірақ тым ұзаққа созылып кеткен соң ішке кіргендер сұмдық жайттың куәсі болып тапжылмай тұрып қалды. Жуындыратын әйелдің қолы мәйіттің денесіне жабысып қалған. Жуушы әйелдің екі көзі алақандай боп қорқып кеткен. Марқұмның туыстары шаһардағы имамдарға барып, мән-жайды айтып, не істеу керектігі жөнінде пәтуа сұрапты. Бір ғалымдар марқұмды жерлеу уәжіп, сондықтан жуындырушы әйелдің қолын кесу қажет деседі. Енді бір ғалымдар тірі адамның жаны артық, оны аман сақтап қалуға міндеттіміз. Сондықтан жуындыратын әйелдің қолына тиіп тұрған мәйіттің денесін кесу қажет дейді. Осылайша бір тоқтамға келе алмай ғалымдардың ойы екіге жарылады. Сонда араларынан біреуі имам Мәліктен неге сұрамаймыз деп қалады. Мәдина қаласының имамы Мәлік жағдайды естігенде лезде марқұмның үйіне барады. Мәйіт жатқан бөлменің есігінің сыртында тұрып, жуындырушы әйелге марқұм жайлы бір нәрсе дедің бе деп төтесінен сұрайды. Жуындырушы әйел ар намысына тиетін сөз айттым, ойнастық жасаған әйел дедім деп мойындайды. Сонда имам Мәлік әйелдер ішке кіріп жуындырушыға жала жапқанның жазасы ретінде 80 дүре соқсын дейді. Бұл Құранда да жазылса керек. Нұр сүресінің 4-ші аятында абыройлы әйелдерге зина жаласын жапсырғандар 4 адамды айғақ келтіре алмаса, онда оларға 80 дүре соғыңдар. Әрі олардың сөздерін куәлік ретінде мүлде қабыл етпеңдер. Міне, солар бұзықтар деген жаратқанның әміріне сай пәтуа береді. Жуындырушы әйелге 80 дүре ұрылғанда қолы өз-өзінен мәйіттің денесінен ажыраған екен. Бұл оқиға қайтыс болған абыройлы әйелдің намысын Алла тағала ғажайып түрде қорғағанның бір көрінісі. Сондай-ақ имам Мәліктің керемет ақылдылығы мен парасатты пәтуа берген оқиғасы еді. Бұл оқиға барлықтарыңызға сабақ болары анық. Тек дүниеден озған адамның сыртынан ғана емес, жалпы айналаңыздағы адамдар туралы жала жабу, өсек айту бұл ең үлкен қателік болып табылады. Айналаңыздағы адамдар туралы өсек айтуыңыздың соңы дұрыс жерге апармайтыны хақ.